Мен Санахбекова Лагу Мейрамбек-кызы, Абай ауданы Қарауыл ауылының Қарауыл гимназиясының 11-ші сыныбында оқимын. Бүгінгі Назарбаев мектебіне келген себебім 10-шы наурыз кездесулері бойынша робототехникадан қосымша сабақ алу. Бүгін келгенде біз вебинарға қатыстық, одан кейін сол вебинардағы айтылған ақпаратты программаға жазуды үйрендік. Программаға жазғанда мен осыған дейін жазып көрмегенмін. Сол себептен де маған бұл қызықты болды. Және де біз роботты құрауды көрдік. Жаңағы 3D принтермен шыққан роботты құраған қызық екен. Біз мектепте робототехника кабинетінде өте ұзаққа отырамыз. Себебі біздің сынып сол робототехникамен қызығады, және де біздің сынып жетекші сол сабақтан береді. Бүгін Назарбаев мектебіне келгеніме ешқашан өкінбеймін, себебі қызықты ақпарат алдым. Менің атым Қызатова Жұлдыз. Мен Шар қаласы Абай атындағы мектеп 8-ші сыныбында оқимын. Бүгінгі вебинарда мен көптеген қызықты мәліметтер алдым, маған өте қызықты болды. Бүгін мен көптеген нәрсе үйрендім. Мысалы, роботты қалай құрайтынын, оны қалай жасайтынын үйрендім. Мен Наратова Фатима, Бесқарағай ауданы Қайрат Рысқұлбеков атындағы орта мектебінің 9-шы сынып оқушысымын. Бүгінгі сабақта көптеген жаңа мәліметтерді білдім, және роботтың қалай жасалу жолын, қалай құрылымын білдім. Бұл сабақ мен үшін өте қызықты болды және жаңаша болды. Күнделікті сабақта қолданатын бағдарламалардан басқа жаңа бағдарламалар туралы білдім және практика жүзінде көрдім.